Қайырлы күн көрермен, Көркем Тоқыма каналына қош келдіңіз. Бүгінгі бейне сабақта сіздермен бірге оқушы ұлдарға арналған жилетка тоқимыз. Және көрінісі ерекше әдемі геометриялық өрнек түрін үйренеміз. Мектеп формасының түсіне сәйкес келетін жилетканы ақ жейденің үстінен кигенде жарасымды болады, әрі жылы жүреді. Осы бұйымды тоқуда Alize Lanagold классик жібін пайдаланамын. Екі орамды жіптің ішкі және сыртқы бөліктерінен қатарластыра отырып, 4 қабаттап тоқимын. Резинка бөлігін тоқуда диаметрі 3,5 мм болатын негізгі бөлікті тоқуда 4,5 мм болатын тростағы спицаны пайдаланамын. Алдын ала кішкентай ғана үлгі тоқып, тоқыманың тығыздығын анықтап алыңыз. Қажетті өлшемге сәйкес келетінде ілгектерді қарапайым түрде спицаға іліп аламыз. Ал мен 5-6 жастағы ұл бала үшін барлығы 68 дана ілгек іліп алдым. Резинка бөлігін тоқуға кірісейік. Жиек ілгегін тоқымай іліп аламыз. Алдымен екі ілгекті теріс ілгек етіп тоқимыз. Ал келесі екі ілгек оң ілгек болып тоқылады. Осылайша қатардың соңына дейін екі оң, екі теріс ілгекті кезектестіре отырып тоқып шығамыз. Қатардың соңындағы жиек ілгегін теріс ілгекпен тоқимыз. Осылайша келесі қатарда оң ілгектің үстінен оң, теріс ілгектің үстінен теріс ілгек тоқып, қажетті биіктікке резинка бөлігін тоқып шығайық. Менде барлығы 9 қатар тоқылды. Ал енді өрнекті негізгі бөлікті тоқуға кірісеміз. Ол үшін бір шама жуан спицаны аламыз. Жиек ілгегін тоқымай іліп аламыз. Бір ілгекті оң ілгек етіп тоқимыз. Ал енді келесі 4 ілгек теріс ілгектер болып тоқылады. Мінеки 3-4 ілгекті теріс ілгек етіп тоқыдық. Бір ілгекті оң ілгек етіп тоқимыз. Содан соң келесі 7 ілгекті теріс ілгек етіп тоқимыз. Мінеки 4, 5, 6, 7 ілгек теріс ілгек болып тоқылды. Бір ілгекті оң ілгек етіп тоқимыз, ал келесі 7 ілгекті қайтадан теріс ілгектер етіп жалғастырамыз. Тоқу барысында үнемі санап отыруды ұмытпаңыздар. Мінеки 7 ілгекті теріс ілгек етіп тоқыдық, бір ілгекті оң тоқимыз. Келесі 7 ілгекті теріс ілгекпен тоқимыз. Осылайша қатардың соңына дейін әрбір 7 теріс ілгектің арасында бір оң ілгек тоқып, соңына қарай жиек ілгегінен бұрынғы 4 ілгекті теріс ілгек етіп аяқтаймыз. Тоқыманы бұрып, тоқыманың ішкі бетінде екінші қатарды тоқуға кірісеміз. Екінші қатарда тоқыманың теріс бетінде көрініп тұрған бірінші қатар өрнектерін қайталайтын боламыз. Яғни жиек ілгегінен кейінгі 4 ілгекті оң ілгекпен, бір ілгекті теріс ілгекпен. Ал сосын арасындағы 7 ілгекті оң ілгекпен, бір ілгек теріс ілгекпен тоқылып, қатардың соңына қарай 4 оң ілгек және жиек ілгегімен аяқтаймыз. Тоқудың әрбір теріс бетінде тек өрнекті қайталаймыз. Мінеки 3-ші қатарға келдік, жиек ілгегін тоқымай іліп алдық. Мінеки келесі 3 ілгекті теріс ілгекпен, одан кейінгі 3 ілгекті оң ілгекпен тоқимыз. Ал ортаңғы бөлігінде 5 ілгек теріс ілгекпен, 3 ілгек оң ілгекпен тоқылады. Мінеки 3, 4, 5 ілгекті теріс ілгекпен тоқыдық. 1, 2, 3 ілгекті оң ілгекпен тоқимыз. Әрі қарай 1, 2, 3, 4, 5 ілгек теріс ілгекпен, 3 ілгекті оң ілгек етіп тоқимыз. Өрнектің дұрыс шығуы үшін санап отыруды ұмытпайық. Қатардың соңында жиек ілгегіне бұрынғы 3 ілгекті теріс ілгекпен тоқып аяқтаймыз. 4-ші қатарда екінші қатарды тоқығанымыз сияқты өрнектерді қайталайтын боламыз. Яғни 3 оң ілгек, 3 теріс ілгек, 5 оң ілгек, 3 теріс ілгек тоқып, тоқыманы жалғастырамыз. Мінеки 5-ші қатарға келіп жеттік. Жиек ілгегінен кейінгі 2 ілгекті теріс, одан кейінгі 5 ілгекті оң ілгекпен тоқимыз. Келесі 3 ілгекті теріс ілгектермен тоқимыз. Одан соң 5 оң ілгек тоқимыз. Тоқыманың осы қатарында арасындағы 5 ілгекті оң, 3 ілгекті теріс ілгектермен,
Келесі бес ілгекті оң, одан кейінгі үш ілгекті теріс ілгектермен кезектестіре отырып тоқып шығамыз. Ал қатардың соңына қарай жиек ілгегінен бұрынғы екі ілгекті теріс тоқып аяқтаймыз. Осы геометриялық өрнектің дұрыс шығу үшін тоқу барысында үнемі санап отыруды ұмытпаңыздар. Келесі 6-шы қатарда осыған дейін жұп санды қатарлар тоқығанымыз сияқты өрнектерді тек қайталайтын боламыз. Яғни осы қатарда сізге қандай өрнек көрініп тұр, сол өрнекті тоқимыз. 7-ші қатарды тоқуда бізде өзгерістер орын алады. Яғни жиек ілгегінен кейінгі бір ілгекті теріс ілгекпен тоқып, арасындағы жеті ілгекті оң ілгекпен тоқитын боламыз. Бір ілгекті теріс, келесі жеті ілгекті оң ілгекпен тоқимыз. Осылайша қатардың соңына дейін жалғастырамыз. Тек жиек ілгегінен бұрынғы бір ілгекті теріс тоқып, қатарды аяқтаймыз. Мінеке 4, 5, 6, 7 ілгекті оң ілгекпен тоқыдық, бір ілгек теріс. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ілгекті оң, бір ілгекті теріс ілгекпен тоқимыз. Келесі 8-ші қатарда әдеттегідей өрнектерді қайталайтын боламыз. Мінеке тоқымамыздың қазіргі көрінісі осындай. Ал енді 9-ші қатарда теріс ілгектің үстінен бір дана оң ілгек, 7 дана оң ілгектің үстінен теріс ілгектер тоқитын боламыз. Мінеке 7 дана теріс ілгектер тоқыдық, арасында бір дана оң ілгек тоқимыз. Келесі 7 ілгекті теріс ілгектермен тоқимыз. Сонда біздің оң ілгектерден тұратын үш бұрыштың үстінен дәл сондай теріс ілгектерден тұратын үш бұрышты өрнек пайда болады. Ал 10-шы қатарда әдеттегі жұп санды қатар сияқты тоқыманың теріс бетінде болғандықтан көрініп тұрған 9-шы қатардың өрнектерін қайталайтын боламыз. Келесі қатарда осы 7 ілгектің дәл ортасынан 5 ілгек теріс тоқимыз, сәйкесінше 3 ілгек оң ілгекпен тоқылады. Мінеке келесі қатар 11-ші қатар, яғни өрнекке өзгеріс енгізілетін қатар. Жиек ілгегінен кейінгі 2 ілгекті оң ілгекпен тоқып алдық, келесі 5 ілгекті теріс ілгектермен тоқимыз. Теріс ілгектер арасында енді 3 ілгектен оң ілгекпен тоқитын боламыз. Мінеке 3 ілгекті оң тоқыдық, ал келесі 5 ілгек теріс ілгекпен тоқылады. Осылайша қатардың соңына дейін жалғастырамыз. Тоқыманың келесі бетінде 12-ші қатарды әдеттегідей өрнекті қайталап тоқимыз. 13-ші қатарда жиек ілгегінен кейін 3 ілгекті оң ілгекпен тоқимыз. Ал келесі 3 ілгек теріс ілгектермен, одан кейінгі 5 ілгекті оң ілгектер етіп тоқимыз. Мінеке 1, 2, 3, 4, 5 ілгекті оң ілгекпен, одан кейінгі 3 ілгекті теріс ілгектермен тоқимыз. Осылайша тоқыманың ортасында оң ілгектер санын 2-ге арттырып, теріс ілгектер санын 2-ге азайтып отырамыз. 14-ші қатарда өрнекті қайталаймыз. Ал 15-ші қатарда жиек ілгегінен кейінгі 4 ілгекті оң ілгекпен тоқимыз, 1 ілгекті теріс ілгекпен тоқимыз. Тоқыманың ортаңғы бөлігінде 7 ілгекті оң, 1 ілгекті теріс, 7 ілгекті оң, 1 ілгекті теріс етіп қайталаймыз. Тек қатардың соңындағы жиек ілгегінен бұрынғы 4 ілгекті оң ілгекпен тоқимыз. Жұп санда 16-ші қатарда тоқыманың келесі бетінде көрініп тұрған соңғы қатар өрнектерін әдеттегідей қайталап тоқимыз. Сонымен 8 ілгектен 16 қатардан тұратын өрнек түрі дайын болады. Қажетті биіктікке дейін бірінші қатардан бастап қайталап тоқып шығамыз. Мінеке алдын ала сызбаға сәйкес қажетті биіктікті тоқып шықтым. Тоқыманың дәл ортасындағы теріс ілгекті екі шетінен маркермен белгілеп, тоқуды иығына қарай екі бөлікке бөліп тоқитын боламыз. Бұйымның сол жақ иық бөлігін тоқуға кірісеміз. Қолтық ойындысы үшін алғашқы екі ілгекті өрнекке сәйкес тоқып, сосын қысқартатын боламыз. Ал ортасындағы ілгектерді өрнектің суретіне сәйкес жалғастырып тоқи береміз. Яғни қолтық ойындысы үшін аздап дөңгеленген
Ал алдыңғы бөлігі үш бұрышты ойынды болып шығу үшін біркелкі жиілікте ілгектерді қысқартып отырамыз. Ал мойын және қолтық ойындысы арасындағы ілгектерді өрнектер мейлінше жалғасын табатындай етіп, тоқуды жалғастырамыз. Бірінші маркердің алдында тұрған екі ілгекті қабырғаларын ауыстыра отырып, оңға қарай қысқартатын боламыз. Тоқманы теріс бетіне бұрып, жиек ілгегін тоқымай іліп аламыз. Ал арасындағы ілгектерді әдеттегідей тоқманың теріс бетінде өрнекке сәйкес қайталап тоқитын боламыз. Яғни соңғы қатарда көрініп тұрған оң ілгектердің үстінен оң ілгектерді, теріс ілгектердің үстінен теріс ілгектерді тоқып, қатарды аяқтаймыз. Бұл біздің иық бөлігінің екінші қатары болып саналады. Ал үшінші қатарда тоқманың оң бетінде қолтық ойындысы үшін тағы да бір ілгекті қысқартатын боламыз. Ал арасындағы ілгектерді геометриялық өрнегіміз жалғасын табатындай етіп, әдеттегідей тоқып шығамыз. Қатардың соңында маркерден бұрын тұрған екі ілгекті қабырғаларын ауыстыра отырып, оңға қарай теріс ілгек етіп, қысқартып, бір ілгек етіп тоқимыз. Тоқыманы бұрамыз. Төртінші қатарда әдеттегі жұп санды қатардағылар сияқты жиек ілгегін тоқымай іліп аламыз. Арасындағы ілгектерді өрнекке сәйкес тоқып шығайық. Тоқыманы оң бетіне бұрамыз, яғни бізде қысқарту орын алады. Қолтық ойындысы үшін тағы да бір ілгекті қысқартатын боламыз. Сіздерге иық бөлігіне қарай қысқарту тәртібі түсінікті болды деген ойдамын. Мен қолтық ойындысы үшін 6 ілгекті қысқарттым. Ал мойын бөлігі үшін тоқыманың оң бетінде, яғни әрбір екінші қатарда қабырғаларын ауыстырып, оңға қарай теріс ілгек ретінде тоқып қысқартып отырдым. Ал сіздерде өлшемге сәйкес қысқартулар саны аз немесе көп болуы мүмкін. Мінекей менде қолтық ойындысы үшін барлығы 6 дана ілгек қысқартылды. Ал алдыңғы бөлігінде әрбір екінші қатарда, яғни тоқыманың оң бетінде ілгектерді қысқартып отырып, спицада 16 ілгек қалған кезде ешбір өзгеріссіз қолтық бөлігі үшін қажетті биіктікке дейін тоқып шықтым. Ал енді оң жақ бөлігін тоқуға кірісеміз. Естеріңізде болса, тоқыманың дәл ортасындағы теріс ілгекті маркермен екі жағынан белгілеп қойған едік. Енді осы ілгекті тоқымай қалдыратын боламыз және осы ілгекке маркерді ілеміз. Жаңадан қосылатын жіптің ұшымен алғашқы екі ілгекті қысқартудан бастаймыз. Ал енді ортасындағы ілгектердің бәрі өрнектің жалғасын табатындай етіп, тоқуды жалғастырамыз. Қолтық ойындысы үшін қысқартуды тоқыманың теріс бетінде жасаған дұрыс. Неке тоқыманың теріс бетінде алғашқы екі ілгекті қолтық ойындысы үшін қысқартып алдық. Ал қалған ілгектер әдеттегідей тоқыманың теріс бетінде өзгеріссіз алдыңғы қатар ілгектерін қайталаумен тоқылады. Мойын ойындысы үшін қысқарту тоқыманың оң бетінде жасалады, ал қолтық бөлігі үшін қысқартуды тоқыманың теріс бетінде жасаймыз. Мінекей осы бөлікті тоқуда сол жақ бөлігінен айырмашылығы тек осында ғана. Қалған әрекеттердің бәрін симметриялы болып шығатындай етіп қайталап тоқимыз. Мінекей айтылғандай екі жақ бөлігінде бірдей ілгектер санымен аяқтап, қажетті мөлшерге дейін тоқып шықтым. Сондай-ақ ешбір өрнексіз артқы бөлігінде тоқып алдым. Артқы бөліктің биіктігі, қолтық ойындысы және иық бөлігіндегі ілгектердің саны алдыңғы бөлікпен бірдей болғаны дұрыс. Ал енді екі бөлікті біріктіру үшін тоқыманың теріс бетінде біздің көмегімен біріктіруге кірісеміз. Сіздерге анық көріну үшін басқа түсті жіпті пайдаландым. Біздің көмегімен жиек ілгектердің екі қабырғасы арқылы, яғни 4 ілгектің бойымен жіпті өткізіп аламыз. Келесі осындай жиек ілгектер арқылы жіптің екінші ұшынан тартып, осы ілгекке өткіземіз. Жасыратын ұштарының көп болмасы үшін екі қабаттап жіппен тоқи береміз. Мінекей осындай әдемі ілгектер тізбегі пайда болады және жақсы бекітіледі. Тоқымаға арналған инемен иық бөлігін тігуге кірісеміз. Тоқыманың шетінде арнайы қалдырылған жіпті инеге сабақтап, трикотаждық тігіс әдісімен біріктіреміз.
Бірінші спицаға бекітіліп тұрған жіпті екінші спицадағы алғашқы ілгектің ішкі жағынан сыртқы жағына қарай тартамыз. Сосын бірінші спицадағы алғашқы ілгектің сыртқы жағынан ішкі жағына қарай жіпті өткіземіз. Ал енді екінші спицадағы алғашқы ілгекті спицадан түсіріп, үстінен астына қарай қасындағы ілгектің ішкі бөлігінен сыртына қарай тартып шығарамыз. Осы әрекетті бірінші спицада да қайталаймыз. Осыған дейін бір қабырғасы ілінген ілгектің сыртқы бөлігінен ішіне қарай, қасындағы ілгектің ішкі бөлігінен сыртқа қарай тартып шығарамыз. Енді екінші спицадағы ілгектерге көшеміз. Бір қабырғасы ілінген ілгектің сыртқы бөлігінен ішіне қарай, қасындағы ілгектің ішінен сыртына қарай. Осылайша екі ілгектің бойымен кезектестіре отырып, барлық ілгектерді тігіп шығамыз. Видеоны мұқият қарасаңыздар, сіздерге түсінікті болады деген ойдамын. Трикотаждық тігістің осы әдісі оң ілгектерді жалғастырып тоқып кеткендей болып көрінеді және жалғанған жері білінбейтін болады. Осы әдіспен екінші иық бөлігінде біріктіріп аламыз. Ал енді мойын ойындасын көмкеруге кірісеміз. Төртінші нөмірлі біздің көмегімен әрбір жиек ілгегінің арасынан тоқыманың ішкі бетінде осындай ілгектер тізбегін жасап іліп аламыз. Ілгектер тізбегі тоқыманың ішкі бөлігінде қалуы тиіс. Әдеттегідей сіздерге анық көріну үшін мен мұнда басқа түсті жіппен тоқып жатырмын. Бұл ілгектер тізбегі бізге жаға бөлігінің созылып кетпеуі үшін қажет болады. Осылайша әрбір жиек ілгегінің арасынан ілгектерді іліп алып, мойын бөлігін айналдыра тоқып шығайық. Ал енді жаңадан жіпті қосып, тоқыманың оң бетіндегі әрбір ілгектің үстінен бір-бірден ілгектер іліп аламыз. Мінекей негізгі жіппен ілгектер тізбегін жасап, тоқыманың сыртқы бөлігінде тұрған әрбір ілгектен бір-бірден ілгектер іліп алдым. Ыңғайлы болу үшін бір шама жіңішке қосымша спицаны алып, ұзындығы 1 метрлік тростағы спицаға мойын бөлігін айналдыра тоқылған әрбір ілгектің арасынан ілгектерді көтеріп ілеміз. Барлық ілгектерді тростағы спицаға өткізіп болғаннан кейін енді айналдыра тоқуға кірісеміз. Естеріңізде болса, бізде тоқыманың дәл ортасында маркерге іліп бір ілгекті тоқымай қалдырып едік. Осы ілгекті маркерден шешіп, басқа спицаға іліп аламыз. Тростағы спицаның екі ұшында тұрған алғашқы ілгектерді және осы ортаңғы ілгекті үстінде тұратындай етіп іліп, үш ілгекті біріктіріп қысқартатын боламыз. Яғни үш ілгекті бір оң ілгек етіп тоқып аламыз. Мінекей бізде бір оң ілгек пайда болды. Келесі ілгекті теріс ілгек етіп тоқимыз. Одан кейінгісін оң ілгекпен. Осылайша бір оң, бір теріс, бір оң, бір теріс ілгекті кезектестіре отырып, қатардың соңына дейін тоқып шығайық. Ортаңғы ілгекке келген кезде оны қосымша спицаға түсіріп, бірінші қатарда жасағанымыздай екі шетіндегі алғашқы ілгектерді және ортаңғы ілгекті алдында тұратындай етіп, біріктіріп, үш ілгекті бір оң ілгекке қысқартамыз. Осы ілгекті оң қолымыздағы спицаға өткізіп, әрі қарай өрнек бойынша оң және теріс ілгектер тоқуды жалғастырамыз. Тоқу барысында орталық ілгекті жоғалтып алмас үшін маркермен белгілеп қоюға болады. Мінекей қатарды аяқтап, дәл ортасына келдік. Әдеттегідей, екі шетіндегі алғашқы ілгектерді және орталық ілгекті қосып, бір оң ілгек етіп қысқартып тоқимыз. Қажетті биіктікте 4-5 қатар тоқығаннан кейін ілгектерді қысқартуға кірісеміз. Ілгекті өрнекке сәйкес тоқып алып, бұдан бұрын тұрған ілгекті осы ілгекке ілеміз. Осы әдіспен мойын бөлігінің барлық ілгектерін жауып шығамыз. Қол ойындылары үшін де дәл осы әрекетпен бір оң және бір теріс ілгектен тұратын осындай 4-5 қатар резинка тоқып шығамыз. Арқа және алдыңғы бөліктің қосылған жеріндегі қолтық тұсынан әрбір қатарда екі ілгектен қысқартып отырамыз. Осымен тоқу процесі аяқталды. Ұнаған болса, менімен бірге қайталап оқушыларға тоқып беріңіздер. Каналыма тіркеліп, пікір қалдыруды, лайк басуды ұмытпаңыздар. Шебер қолдарыңыз талмасын, сау болыңыздар.